Шашымызға енді күтімді, бұл жағдайда толыққанды тексерген дұрыс, иә? Егер шашыңыз не себептен түсіп атыр, жаңа қасымдағы нейрофизиолог дәрігер айтып кеткендей, толыққанды тексеру керек. Шаштың не себептен түседі? Витамин D жетіспегенде, бізде гемоглобиніміз төмен болғанда, ферритиніміз төмен болғанда, жалпы адамның қалқанша бездік өзгерістер болған кезде шашымыз түсіп бастайды. Сондықтан шашты толыққанды нықтап отыру үшін бізде шашқа да маскалер болады. Оның никотин қышқылы қосылған шаштық маскалер, соларды түбіне жағу арқылы, қан айналымды жақсарту арқылы біз терімізді, бас терімізді жақсартып отырамыз. Шаштың маскасының құрамында не кіреді? Көбінесе шашты құрамдық маскаларда жаңағы никотин қышқылы өте жақсы бай болады. Сонымен қатар арнайы ампулалық никотин қышқылдық заттар болады. Сонымен қатар витаминдік топты, Б тобының витамин топтардық құрамдықтар өте жақсы көмектеседі. Сонымен қатар қазіргі таңда өте кең таралған системалық тұрғыда арнайы витаминдік комплекстерді осы көктем, күз айларына, қыс айларына дайындалу үшін комплексті профилактикалық тұрғыда салып отсаңыз, сіздің шашыңыз да түспейді, теріңіз де құрғамайды, қартаймайсыз деп.